Өңірге өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев келді. Жұмыс сапары барысында ол облыс әкімімен бірге жаңадан салынып жатқан нысандарды көріп, су тасқынынан зардап шеккен аудандарды аралады. Тілші бейнематериалына назар аударайық. Ең бірінші болып өнеркәсіп және құрылыс министрі Бірлік шағын ауданына барды. Ол жерде су тасқыннан зардап шеккендерге жаңа үйлер салынуда. Бірінші учаскеде тұрғын үйлердің жобасы сәл өзгертілген, енді мұнда қазандық орнатылған бөлменің бөлек кіреберісі болады. Жаңа үйлердің ауданы 80 шаршы метр. Айта кетейік, тағы да 100 үйдің құрылысына учаске бөлінді. 14 подрядчиков здесь работает. Здесь работает 12 подрядчиков, то есть, в принципе, соизмеримую нагрузку дали. Значит, на сегодняшний день вечером каждый раз мы штаб проводим. Значит, все ребята, которые имеют опыт работы в строительной отрасли, то есть все проверены. Самое главное сейчас техника, бетон. Надо заливку фундаментов обеспечить, в первую очередь. Здесь тоже на сваях будем забивать? Или да, здесь? Да, да, здесь буронабивные. Қобай шағын ауданында 8 көпқабатты үй салынып жатыр. Құрылысқа 2 миллиард 93 миллион теңге бөлінді. Бүгінде оның 803 миллион теңгесі игерілді. Есть немножко отставание от графика. Кестеден аздап қалып жатырмыз. Құрылысқа жауапты компания Ригалит. Негізінде олар жұмысты уақытылы орындау тиіс. Бұл үйлердің құрылысы жаңа басталды. Былғары зауыты кентінде су тасқынының салдарын жоятын бірнеше жедел штаб орналасқан. Елена Валеринаның үйінде Шалақын ауданының мехбригадалары жұмыс істеп жатыр. Үй иесі баспанадағы жөндеу жұмыстарына риза. Қазір мұнда есік, терезелерді ауыстыру және еден төсеу жұмыстары ғана қалған. Жалпы табиғи апаттан келтірілген шығын көлемі 9,5 миллион теңгені құраған. Стройматериал есть, ребята работают с утра до вечера. Құрылысқа керекті барлық материал жеткілікті. Мехбригада күні-түні тынбай еңбектеніп жатыр. Жалпы Шалақын ауданынан келген жігіттерге алғысым шексіз. Мемлекет бізге барынша қолдау көрсетіп жатыр. Облыста барлығы 70-ге жуық механикаландырылған бригада құрылған. Олар тасқын салдарын жойып жатыр. Қазіргі таңда зардап шеккен тұрғындарға 236 баспана пайдалануға берілді. Қанат Шарлапаевтың айтуынша, өңірде құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Бүкіл Қазақстанда өзіңіз білесіздер, 2000-нан астам үй тұрғызып жатырмыз. Сол Петропавлда қазір таңда 700 үй тұрғызып жатырмыз. Одан уже 245 пайдалануға бердік. Сол қазір таңда зардап шеккен адамдар қоныс тойлап жатыр. Сол ең жақсы қарқыны қазір таңда Петропавлда. Осындай қарқыны біз ұстаймыз. Соңғы нысан Қызылжар ауданы Бескөл ауылындағы 5 қабатты тұрғын үй болды. Құрылыс 2021 жылдың қараша айында басталған. Бұл жерде барлығы 50 пәтер бар. Ол отбасы банк арқылы кезекте тұрған тұрғындарға беріледі. Данное жилье будет реализовано через как раз вкладчиков. Қазіргі уақытта ауданда 940 адам баспанаға кезекте тұр. Оның 350-і халықтың әлеуметтік осал тобына жататындар. 230 адам ата-анасының қарауынсыз және жетім қалған балалар. Қалғаны бюджет қызметкерлері, кезекте тұрған зейнеткерлер. Көппәтерлі үйді биыл 90 айында пайдалануға беру жоспарланған. Дариға Қуаныш, Камиля Хамидуллина, Ұлан Ыдырыс, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.